Өткен ғасырда еліміздің әліпбиі үш рет ауысқан екен. Отаршыл империя осылай қазақтың жазу мәнерін өзгерту арқылы ұлттық қасиеттерін жоюға тырысқан. 1929-1940 жылдар аралығында латын әріптері енгізіліп, ол да кейін кириллицаға алмасты. Сондықтан латын әліпбиі бізге жат емес. Ал бүгінгі ғылым тілі латын әліпбиінде қалыптасқан. Қазақ тілін біртіндеп осы әліпбиге көшіру қажет дейді ғалымдар. Саран қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі латын әліпбиінің тиімділігі жөнінде семинар ұйымдастырды. Жиындағы тіл мамандарының пікірінше 2006 жылы елбасы ассамблеяның 12-ші сессиясында латын әліпбиіне оралу керектігін айтқан. Сол кезеңнен бастап ғалымдар қазақ тілінің дыбыстарын латын әліпбиіне лайықтап зерттеу еңбектерін жүргізді. Бүгінде 100-ге тарта латынға орайластырылған әліпби жасалды. Әлемдегі 200 тілді халықтың ішінде 120-сы латын әліпбиін қолданатындықтан осынау алфавитті пайдалану бізге де тиімді болмақ. Біз мынау рухани құндылығымызды құртып алмау үшін, ұлттық кодымызды сақтау үшін, ел болу үшін, қазақ болу үшін және өзіміздің асыл мұраларымызды басқа халықтарға, оның ішінде түркі халықтарына таныту үшін, әрине қазір мына 21-ші ғасырда көштен қалмау үшін, елдің орта тұсында алдын қатарлы болып жүру үшін әрине латын қарпіне көшкен өте орынды. 9-шы ғасырдан бастап мұсылман дінімен таралған араб әріптері арқылы жалпы Орта Азия ғұламаларының еңбектері хатқа басылған. Ұлт ұстаз Ахмет Байтұрсынов араб алфавитінің негізінде құрастырған төте жазумен ел сауат ашып, құнды материалдар жарияланды. Осынау баймырамызды ұмыттыру мақсатында кеңес үкіметі отаршылдық саясат пен халықты күштеп 1929 жылы еліміздің жазуын латынға көшірді. Ол кезеңде бүкіл түркі жұрты латын әліпбиінде жазып, түбімен тілі бір туысқан халықтар бірігіп күшейе түскендіктен ол алфавит тағы да ауыстырылды. Бүкіл Совет кешегі Советтер одағы болған кезеңде бүкіл түркі халықтары барлығы бірдей латын алфавитіне көшіп, енді түркі тілдес халықтар бірін-біріне ұғынықты, бірін-бірін оқи алатын, бірін-бірін түсіне алатын, бір мақсатта жұмыс істей алатын болған уақытта тағы да күшпен бізді орыс алфавитіне кириллицаға ауыстырды. 1940 жылдар тағы да кеңес үкіметі одақтағы халықтар жаппай мәжбүрлі түрде славян тіліне негізделген кирилл алфавитіне ауыстырып жіберген. Одан кейін тұтас түркі жұрты бір-бірін түсінуден қалды. Қазақ тілінің дыбыстық әріптік қабысуында сингармонизмі жойылды. Ал бүгінде ақпараттық технология дамыған кезеңде компьютерлік бағдарламаның бәрі латын тілінде жазылады. Сондықтан бізге де кириллицадан құтылып латын әріптерін енгізген дұрыс дейді ғалымдар. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Президенттің рухани жаңғыру бағдарламасына орай, мемлекеттің ұлттық идеясын насихаттау мақсатында қаламызға белгілі жазушы Рақымжан Отарбаев келді. Рақымжан Қасымғалиұлының шығармалары бірнеше шет тіліне аударылған. Жазушы көпшілікпен кездесу барысында еліміздегі түрлі саяси жағдайларға да өз бағасын берді. Рақымжан Отарбаевтың туындылары Еуропа, Америка, Ресей, түрік тілдеріне аударылып, шетелдік оқырмандарға қазақ елінің бұрынғы қазіргі тұрмысын насихаттап келе жатыр. Атап айтқанда қаламгердің қытай тіліндегі шығармалары 100 миллион тиражбен тараған. Әріптестерінің пікірінше жазушы әңгіме жанрының хас шебері. Автордың драматургиясы бойынша еліміз бен шетел сахналарында спектакльдер қойылуда. Рақымжан Отарбаев ағамыз енді қазіргі таңда жалпы кешегі қазақ әдебиетінің алыптарынан кейін енді таралым көп болып тұрған жазушы шетел тілдеріне әдеби құбылыстардың бірі ретінде бағаланып қазір өте жақсы оқылатын жазушылардың бірі шетелде. Өйткені ол қазақтың жалпы тілін аудару оңай емес, бірақ рахан жаңа әдеби агенттер арқылы қазіргі жаңа заманауи құбылыстар арқылы өзін алға тартып қазақты танытып жүрген жазушылардың бірі. Қаламгер Қарағандыға президент әкімшілігі мен ассамблеяның ұсынысымен келген. Рақымжан аға елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы елімізде қалыптасқан қасаң қағиданы бұзып, ұлттық идеологияның дамуына жол ашатын бірден бір мүмкіндік екенін де атап өтті. Сондай ақ Отарбаев балан жастайынан шет тілінде оқыту дұрыс еместігін де тілге тиек етті. Айтуынша білім саласына реформа жасалғанда ұлттық идеология ескерілу қажет. Оған қоса еліміздегі жер дауы үшін басқа да ұлттық саяси оқиғалар бойынша отырған жазықсыз азаматтар абақтыдан босатылуы тиіс. Жер үшін бұл президентке қарсылық емес, бұл басқаға қарсылық емес. Халықтың үні, халықтың дауысы сақтап қалған. Шығарыңдар не жазығы бар. Елдің сөзін айтты ғой. Басқа ештеңе жасаған жоқ. 5000-7000 халықты қолдан сүйреп, ақша таратып көшеге алып шыққан ештеңе жоқ. Әрқайсысы өзінің еркімен шықты.
Сонымен қатар бүгінде бабалар сөзі сияқты жинақтарға қажетсіз материалдар да шығып кеткен. Ондай халықтың қаржысына дайындалған ұлттық мұрамызды іріктеп алу қажет. Оған қоса ел ішіндегі толқулар да жай кезде халық сөзін сөйлеп жүрген зиялы қауым бұғып қалады. Әрине елдің мұңын жоқтайтын азаматтар да жоқ емес дейді ұлт жанашыры. Шығармашылық қауымның мүмкін бұқпантайлығы ма, басбағарлығы ма, өзі сондайға келгенде, үлкен ұлттық мәселеге келгенде бір міңгірлеп қалатыны бар. Құдайға кедеулік нәрсені күмбірлеп айтады. Ал енді жалғыз мұқаңымыз бар ғой, азаматтар өз жерде, мысалы. Ал осана жас саясаткерлер бар, айтып жүрген. Сондай-ақ жазушы шетелдік оқырманның тіпті Абайдың өзін білмейтіндігін қазақтың қаламгерлері тек өз қазанында ғана қайнап жатқанына ренішін білдірді. Бүгінде ұлттық қордағы 100 миллион теңгенің қайда кеткенін ешкім білмейді. Одан да сондай қаржыны халқымыздың игілігіне жұмсаса, асыл мұрамызды әлем тілдеріне аударса, университеттерден арнайы аударма бөлімдері ашылса деген ұсыныстарды айтты. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.